Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде әдеттегідей жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Білім саласындағы былықтар таусылар емес, дарынды балаларға арналған дарын мектебіне түсушілерге не кедергі? Бұл туралы сәлден соң біле аласыздар. Облыс басшылығы аймақ тұрғындарын заңсыз шеруге шығып, арандап қалмауға шақыруда. Көптің көкейінде жүрген қоғамдық мәселе туралы бүгінгі топтамада. Қарағанды облысында Жезқазған энергосбыт мекемесі тұтынушыларға 2 миллиард теңге қайтаруы тиіс. Себебі компания тарифті заңсыз көтерген. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Дарын мектебінің 5-ші сыныбына түсуге сынақ тапсырған балалардың ата-аналары наразылық танытып жатыр. Мектеп басшылығы талапкерлер тапсырған тест парақтарының жауабын әдейі көрсетпей отыр деген ашулы жандар тапсырма барысында қате есептер де кездескендігін алға тартады. Тіпті тест тапсырушы оқушылардың қолына есеп шығаруға арналған қосымша таза парақтар берілмеген. Ал мектеп басшылығы болса, оқушылардың өз жауаптарын апелляцияға беруге құқықтары жоқ дейді. Мен былай өзіме сенімді болдым, тапсырдым деп. Және бізге ең біршіде айтты, чиновек бермейді, бірақ оның алдында кірмей тұрып бізге чиновек береді, алмақ қойындар деді. Ішінде бізге чиновек берген жоқ, сұрасы сонда есептейсіндер деді. Біз бірақ сонда ол кісі айтты, жоқ есептейсіндер. Сосын ең соңғы бетіне есептедік. Ділназ Серік дарынды балаларға арналған дарын мамандандырылған мектеп-интернатының 5-ші сыныбына өтуге емтихан тапсырғандардың бірі. Осыдан 5 күн бұрын өз бағын сынап, сынақ тапсырған. Айтуынша емтихан қиын болмаған. Тесттен өтетініме сенімді болдым деген Ділназ сынақтың қорытындысын естігенде жабырқап қалған. Себебі жинаған бал саны межелі көрсеткішке жетпеген. Мен сынақтан өтпей қалғаныма емес, оның әділетсіз болғанына күйінемін дейді жас қыз. Себебі тестті тапсырмалар мен олардың жауаптары бір-бірімен сәйкеспеген. Екі есеп болды, бүкілін қойып шықты, дұрыс мәні болмады. Сондықтан біз не істейтімізді білмедік. Содан соған жақын санды қойдық, бірақ ол дұрыс болып шыққан жоқ. Және оның дұрыс мәні де болған жоқ. Біз бағананы қойдық, былай есептедік, дұрыс мәні де болған жоқ. Мұндай қате берілген тапсырмалар бір емес бірнеше оқушыда кездескен. Алғашында тест жауабы шыққан бетте дарын мектебінің басшылығы бар болғаны тек 4 ата-анаға ғана өз балаларының жауабын көрсеткен. Соның ішінде өз аты жөні жазылған оқушы жауап парағын танымаған. Бұл менікі емес деген. Ал Ділназдың анасы Нұрмира болса, баламның жауап парағын көрмейінше мен оның өтпей қалғанына сенбеймін деп отыр. Көрсетсін маған, олар доказывайтасын, что бұның сұрақтары, нелер жауабы қате екен. Сол кезде ғана мен сенем, онда солай ғана нетіп тұрым. Әйтпесе мен сенбеймін, ол балам өтпей қалды дегенге мен әлім күшкене сенбеймін. Наразылық танытқан ата-аналар облыстық білім басқармасына да бас сұғып, Асхат Аймағамбетовтің қабылдауында болған, бірақ түйткілі көп түйінді мәселені бас педагог шеше алмаған. Қате сұрақтардан бөлек біздің қойған сауалымызға дұрыс жауап бермеді дейді ата-аналар. Осы сұрақтар бойынша мен Аймағамбетов мырзада кеше қабылдауында болдым. Сәрсенбі күні, қабылдау күні. Ол кісі жұмысқа жуытпай отыр, жұмысты уже ашпайды. Жаңағы шифрға жүргізілген не бойынша шифрға қарайды ол кісі тек қана. Артында жаңағы курирующий әйел адамға қарайды, ол кісі айтады, ол ешқандай да түзету емес, оған сия ағып кеткен дейді. Бұл қандай жауап еді? Бала бақшада отырмыз ба? Сия ағып кетті дейді. Қате сұрақты екі бірдей математик мұғалімге тексертіп үлгерген ата-аналар бұл біздің баламыздың бал санын кемітіп отыр дейді. Оқушылар сынақ барысында анықтаған қатені ата-аналарға мектеп басшылығы бар болғаны бұл адамдық фактор деп жауап берген. Тест барысында қаншама былықты тапқан ата-аналар балалардың жауап парақшалары әдейі көрсетілмей отыр дейді. Апелляцияға бере алмайды дейді, құқыларын жоқ дейді. Жұмыстарды ата-аналарға көрсетпей отыр. Бірінші кірген 4 ата-анадан кейін, жаңағы қаншама былық біз тапқаннан кейін, әр ата-ана өзі айтсын, өзін тапқан жаңағы жұмыстары бойынша қателерін, ескертулерін. Сол 4 адамнан кейін тыйым салды. Мектеп басшылығы болса, бұл жайлардың барлығын жоққа шығарып отыр. Айтуларынша, бұлардың барлығы да ата-аналардың бос сандырағы дейді. Такого быть не может. Быть не может такого. Конечно, ну как можно подменить работу? Это исключено. Я вот в это не верю. Это просто выдумки. Это выдумки родителей, которые вынудили детей своих говорить об этом.
Наразылық танытқан ата-аналар мектеп пен білім басқармасы бөліміне де бас сұққан, алайда мандатып жауап бере алмаған олар. Дегенмен де ата-аналардың қойып отырған талабы балаларының тест тапсырмалары жазған жауаптарын толығымен көрсетсе екен дейді. Меруерт Балкеева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі қарағандылықтарды түрлі арандатушы топтардың айтқанына еріп кетпеуге шақырды. Демократиялық коалиция күштерінің қатысуымен өткен жиында Нұрмұхамбет Әбдібеков арқа жұртшылығына елдегі бірлік пен татулықты сақтап қалуға үндеу тастады. Қазақстан халықтар ассамблеясының мүшелері кәсіпкерлер ассоциациясы мен дін басшылары қатысқан жиында тағы қандай мәселелердің қозғалғаны толығырақ тілші материалында. Қазақстан халықтары арасындағы бірлік пен тұрақтылықты сақтап қалу бүгінгі күннің басты мәселесі. Бұған дейін де айтылғандай, жер шетелдіктерге сатылған емес. Бұл мемлекеттің мызғымас берік ұстанымы. Жер кодексіне енгізілген өзгерістердің мақсаты жердің жұмыс істеуі, халықтың игілігі үшін пайда келуі. Алайда халық арасында жер сатылады деп жүрген түрлі топтардың мақсаты ел арасына іріткі салу, дейді облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков. Жақында былтыр жер кодексіне енгізілген өзгерістер болды. Ол енді бүгінгі таңда өздеріңіз жақсы білесіздер, түрлі-түрлі әңгіме көтеріп жатыр. Сол сондықтан осы мәселені ескере отырып, елбасымыз жаңағы заңның кейбір заңнамаларына мораторий енгізіп, осы жылдың аяғына дейін тиісті комиссия құрып, сол комиссия алаңында бүкіл қандай елді алаңдататын сұрақтар бар, соны талқылап шешім қабылдайтын болады. Қазіргі уақытта елімізде жер реформасына енгізілген өзгерістерге байланысты 75 адамнан құрылған арнайы комиссия жұмыс жасап жатыр. Облысымыздың атынан комиссияның құрамына енген Қазақстан фермерлер одағы басшысының орынбасары Абдолда Төребеков те бүгінгі отырыста сөз сөйледі. Комиссия мүшелерінің басты мақсаты халықтың өзгеріс енген жер кодексіне деген көзқарасын білу, халық арасына дұрыс насихат жүргізу. Айта кетейік, республикамыздың кез келген адамы комиссия мүшелеріне өздерінің шағымдары мен ұсыныс талаптарын айта алады. Біздің премьер-министрдің бірінші орынбасары Сағынтай Жолдас әр апта сайын бізге сол сұрақ беріп отырады. Сол сұраққа әрбір адам, 75 адам дайындалып келеміз де, өйткені сол бір аптаның ішінде сол шаруа қожалықтары болсын, айтпесем жаңағы серіктестер болсын, солардың басшыларымен, басқа адамды, қарапайым адамдармен сөйлесіп, солардың пікірлерін тыңдап, барлығын бір жүйеге келтіріп, мен өзімдің сондың ойымды, пікірімді ертең сол неде келесі отырыстарда береміз. Жұрт көкейіндегі түйткілді жайттарды билік өкілдеріне жеткізіп, ортақ мәселенің шешімін келісе отырып табуға талпынғаннан ұтылмаймыз. Жер мәселесін көтергенде бүгін ертең алаңға шығамыз деген белсенділер де болған. Қала жастарының атынан сөз сөйлеген Айсұлтан Жақып бүгінде ел арасына іріткі салып, жиынға шығамыз деген талай жастарға тоқтау салғандығын айтады. Елбасы жариялаған мораторий көптеген түйткілді мәселелердің шешімін көрсетті. Дегенмен бүгінде халықтың арасында белсенді топтар әлі де болса жұмыс жасап жатыр, дейді ол. Айсұлтан аймағымыздың халқын, әсіресе жас буын өкілдерін тыныштық мен бейбітшілікті сақтап қалуға шақырды. Әлемді кездескен кезінде айтып жүрмін, 20-ға тыныш отырыңдар, алаңға шықпаңдар, уақыттан озбай, себебі жер комиссиясының қандай шешім шығаратынын біз білмейміз. Бұл жерде өте салмақты, беделді аға әпкелеріміз бар, сол кісілерден біз ақылды емес шығармыз, мысалы үшін. Ол кісілерді елбасының өзі айтты ғой, халыққа ұнамайтын заң болса, ондай заң халыққа керек жоқ деді. Сондықтан да бір жылда осы мәселе өз халықтың бағытына оң шешімді табады, біз өзімізге тоқтаусау ақылға келіп. Жиын сонда коалициялы демократиялық бірлестік мүшелерінің атынан аймағымыздың халқына үндеу тасталды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қала және облысымыздың тұрғындарына орнатылған заңның шеңберінде әрекет жасап, арандатушылардың айтқанына ілеспеуге шақырды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда облыстық қоғамдық кеңес мәжілісінде жер реформасы бойынша мемлекеттік комиссия жұмысына арқау болған мәселелер талқыланды. Жиынға қоғамдық кеңестің 25 мүшесінен бөлек қоғам қайраткерлері, ардагерлер, блогерлер, саяси партия, этномәдени бірлестік өкілдері, қоғамдық ұйым басшылары, фермерлер қатысып, жер реформасы жайлы ойларын ортаға салып пікір алмасты.
Жер реформасы бойынша республикалық комиссияның қараған мәселелерін әрі қарай талдап, көпшілікке түсіндіруге арналған қоғамдық кеңес отырысын оның төрағасы Ерқара Аймағамбетов ашып жүргізіп отырды. Тұрғындарға бақ арқылы жер кодексіндегі өзгерістерді егжей-тегжейлі түсіндіру керек. Оның шағын және орта бизнестің дамуына үлес қосып, жаңа жұмыс орындарының ашылуына сеп болатынын айтқанымыз абзал. 2015 жылғы 2 қарашадағы Қазақстан Республикасының жер кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңында жер кодексіне енгізілген түзетулер жер қорын пайдалану мен жер айналымын нарық жағдайында тиімді қолдану жолдарын қарастырған болатын. Мемлекет меншігіндегі ауыл шаруашылығы мақсатына арналған жер телімдерін Қазақстан азаматы болып табылатын жеке және заңды тұлғаларына аукциондар арқылы сату жолымен пайдалануға берілетіні турасында облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Аян Шалмағанбетов баяндама жасады. Жақында жер реформасының бірқатар талаптарына мораторий жариялаған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жер қатынастарына қатысты өзгерістер мен түзетулерді түсіндіру жұмыстарына облыстар мен Астана және Алматы қалаларының әкімдеріне белсене араласуды тапсырған болатын. Бұл қоғамдық кеңес отырысының басты мақсаты жиналғандарға жалпы көпшілікке жер реформасы жайлы жан-жақты ақпарат беру, толыққанды түсіндіру. Ауыл шаруашылығы жерлеріне бүгінгі күнге дейін қызығушылық танытып келген адамдар болмапты. Әзірге Қарағанды облысы бойынша ондай өтініш келіп түскен жоқ. Я считаю, что президенттің мораторий енгізу туралы шешімін мен бірауыздан қолдаймын. Бұл шаруа қожалықтар үшін өте тиімді болады деп сенемін. Жер реформасы жөніндегі комиссия Қазақстан Республикасы жер кодексіндегі нормаларды талқылау және түсіндіру үшін және ұсыныстарды қарау үшін құрылған еді. 75 адамдық комиссия құрамына Қазақстан фермерлер одағы облыстық филиалының төрағасы Абдулла Түребеков енген болатын. Мен жер туралы түсінігі аз жетік білмейтін адамдардың жер туралы әңгіме айтқандарын түсінбеймін. Мен қойшының баласымын. Сондықтан кішкентайымнан жердің не екенін біліп өстім. Жаңадан жасақталған жер реформасы жөніндегі комиссия құрылғанда мен бірден бұл елбасының көреген саясатының арқасы деп айттым. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстан Республикасы президенті қоғамдық алаңдаушылық туғызған жер кодексінің бірқатар нормаларына 2017 жылға дейін мораторий жариялаған болатын. Қоғамдық кеңес отырысына жиналғандар мораторий ел игілігі үшін жарияланды деген пікірлерін білдірді. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымыз жалғастырайық. Қарағанды облысында 2016 жылы аграрлық секторды субсидиялауға 8 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Биыл аймағымыз ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеуге басымдық беріп отыр. Жаңа жобаларға мемлекеттен 140 миллион теңге ақша бөлініпті. Бұл қаржыға Бұқар жырау ауданында құс етін, ал Абай ауданында мал етін өңдейтін және шұжық шығаратын кәсіпорын ашылмақ. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен басқосуда ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Бауыржан Асанов мәлімдеді. Қарағанды облысында биыл ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдейтін шаруашылықтар мен жаңа комбинат ашылмақ. Ағымдағы жылы аймақта аталмыш сала өнімдерін қайта өңдеуге басымдық берілмек. Өсімдік шаруашылығының саласына 2 миллиард теңге бөлінсе, мал шаруашылығына 3,8 миллиардқа жуық қаржы қарастырылған. Бұл қаражаттардың барлығы шаруашылықтағы өнімдер сапасын арттыруға бағытталады. Өсімдік шаруашылығы саласына 2 миллиард теңге бөлінді. Ол тұқым шаруашылығын қолдауға, гербицидтер мен минералдық найтқыштар құнын субсидиялауға, ауыл шаруашылығы өндірушілеріне су беру қызметінің құнын субсидиялауға бағытталады. Мал шаруашылығы саласына 3,8 миллиард теңге бөлінді. Ол тұқымды мал өсіруді қолдауға, селекциялық жұмыстарды жүргізуге субсидиялауға, жас мал, құс, қой құнын арзандатуға, сондай-ақ өнімділік пен мал шаруашылығы өнімдерінің сапасын арттыруға бағытталады.
Қарағанды облысында 6000 жеке шаруа қожалығы бар болса, соның 80%, яғни 4200-і мемлекеттік қолдауға ие болып отырған көрінеді. Әсіресе құлан және алтын асық мемлекеттік бағдарламасының арқасында жылқы және қой басы артады деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ жыл сайын тұқымдық малдың да үлес салмағы артып келе жатыр. Ал шаруа қожалықтары тұқымды жаңарту мәселесімен айналысу керек деген басшы сапа мәселесіне де баса назар аударуға жеттеді. Былтырғы жылдары ол жаңа өзіңіз айтқандай берілген субсидияның мөлшері 40% құрайтын болса, биылғы жылы осы төменгі мөлшерді енгізгенмен тұқымға төленетін субсидияның мөлшері 70%-ға дейін көтеріліп отыр. Сондықтан ол тиімсіз деп мен айта алмаймын. Келешектегі саясат осындай болғанмен бәрібір біздің шаруа қожалықтары осы тұқымды жаңарту мәселесімен айналысу керек. Дегенмен сапасыз тұқым болатын болса, өнім ертең шығуы да барлық жағынан алғанда ол сапасыз өнім болады. Сондықтан біз ауыл шаруашылығы министрлігі осы мәселеге қатты көңіл бөліп отыр бүгінгі күні. Брифингте атап өтілгендей, облыста 2016 жылы агроөнеркәсіптік кешен саласында жалпы құны 35,3 миллиард теңгеден астам қаражатқа 39 инвестициялық жоба іске асырылуда. Жаңадан 1155 жұмыс орны құрылады деп жоспарланып отыр. Үдемелі индустриялық-инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығының аясында 2015-2016 жылдары индустрияландыру картасына сомасы 25 миллиард теңгеге аграрлық өнеркәсіптік кешеннің 10 инвестор жобасы енгізілген. Олардың ішінде 2016 жылы жалпы құны 3,2 миллиард теңгелік 5 жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Бұл ретте 374 жұмыс орны құрылады. Тікелей эфир барысында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері 20-ға жуық сұрақ қойып үлгерді. Брифингте шегіртке тәрізді зиянкестермен күресу жұмыстары басталғандығы мәлім болды. Бұл шараларға облыстық бюджеттен 43 миллион теңге бөлініпті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы тұрғындарының жартысын электр қуатымен қамтитын Жезқазған энергосбыт компаниясы тарифті заңсыз көтерген. Осы арқылы компания 2 миллиард 200 миллион теңге пайдаға кенеліпті. Облыстың бірнеше қалалары мен аудандарын тоқ көзімен қамтамасыз етіп отырған бұл мекеме 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап қызмет ақысын құзыретті мекемелермен ақылдаспай бірден 5 теңгеге қымбаттатып жіберген. Тақырыпты тілші толықтырсын. Жезқазған энергосбыт мекемесі тарифті заңсыз көтерген. Осылайша 1,5 жыл бойы тұрғындардан тоқ үшін артық ақша жинап келіпті. Айталық, бұған дейін электр қуатының құны 14 теңге 50 тиын болса, өткен жылдан бері ол 19 теңге 57 тиынға көтеріліпті. Даулы іске табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитеті араласып, бұның заңсыз екенін әшкереледі. Айтыс тартыспен жоғарғы сотқа жеткен іске ақыры Жезқазған энерго тарифті заңсыз көтерген деген шешім шығарылып, нүкте қойылды. Енді монополист халықтың алдында ақшасын қайтаруы тиіс. Дәл қазіргі уақытта электр энергиясының бағасы 12 теңге 95 тиынды құрайды. Жезқазған энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тұтынушыларының 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап бағамен төленген қаржыны қайта есептеулеріне толықтай құқықтары бар. Сондай-ақ антимонополия департаменті аталмыш компания жұмыстарына қатысты жоспарлық тексерісті жүргізуде. Оның қорытындысы бойынша қайта есептеуді жүргізу қажеттілігі туралы бұйрық шығады. Осылайша 1,5 жыл бойы артық ақша төлеп келген 470 мың тұтынушының қаржысы қайтарылатын болды. Ал бағаны негізсіз деп көтерген монополист әкімшілік жауапқа тартылмақ. Қарағанды облыстық монополияға қарсы департаменті мамандары тұтынушылардан заңсыз жолмен жинап келген артық төлемнің барлығын міндетті түрде қайтарады дейді. Бұл 2015 жылы жиналған 1 миллиард 798 миллион теңге және 2016 жылы жиналған 393 миллион теңге. Бүгінгі күні мекеменің тұрғындар алдындағы жалпы қарызы 2 миллиард 101 миллион теңгеге жуықтаған. Жоғарғы соттың шешімі негізге алынады. Біз өз тарапымыздан да компанияның елге қарызды қайтаруын немесе қайта есеп жүргізуін қадағалаймыз. Мамандардың айтуынша, жыл басынан бері табиғи монополия комитеті коммуналдық салада 54 тексеріс жүргізіп, 70-ке тарта заңға қайшы әрекет анықтапты. Ал өткен жылы жүргізілген 355 тексеріс нәтижесінде 266 әкімшілік іс қозғалған болатын. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалықпен жалғастырайық. Қаламыздың қалыптасуына өз үлесін қосқан жандардың бірі Сопыжан Ашлеевтің атына көше берілді. Шаһарымыздағы Шахтостроителей көшесінің атауы енді еңбек ерінің атымен аталмақ. Салтанатты жиынға қала әкімі де қатысты.
Осыдан бірнеше 10 жылдық бұрын Сопыжан Ашлаевтың басшылығымен қала көшелерінде тұрғын үйлер бой көтерген болатын. Жарты ғасырдан кейін сол ғимараттар орналасқан көшеге еңбек ерінің аты берілді. Сопыжан Ашлаевтың жары Орынтай Серікбайқызы осы көше атау өзгертілуіне байланысты қала басшылығына алғысын білдірді. Бәріңе де рахмет. Осындай Ашлаевлы Сопыжан жан жолдасымның жар қыратып сөйледім мінекей. Осы көшені беріп, жар қыратқан ана үлкен адамдарға да рахмет айтам. Сопыжан Ашлаев шахарымыздың алғашқы іргетасын қалаушылардың бірі. Еңбек ардагері өзінің мансабын 1940-1946 жылдары Комсомолда бірінші хатшы қызметін атқарған. Содан кейін 1961 жылы Караганда жилстрой орталығының басшысының орынбасары болып қызмет істейді. Өзінің еңбегі үшін көптеген мәртебелі медальдармен марапатталған. Сегодня для нас знаменательнейшее событие. Бүгінгі күн біз үшін қуанышты күн. Себебі әкеміздің атына көше берілді. Ол кісі осындай құрметке лайықты деп айта аламын. Бүгін міне осындай айтулы мерекеге ол кісінің балалары, немерелері, туыстары бәрі келіп отыр. Бүгін біздің әулетте үлкен мереке. Жақсының аты өлмейді, ғалымы хат өлмейді демекші, бүгінгі Сопыжан Ашлаевтың атына көше берілгеніне оның туған туысқандары ризашылықтарын білдірді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы Абай оқулары 17-ші рет өткізілуде. Облыстық байқауда 60-тан астам жасөспірім сайысуда. Өнер додасына 5-11 сынып аралығындағы мектеп оқушылары қатысты. Оның ішінде жеңген балаларға Абайдың туған жерінде өтетін республикалық байқауға жолдама берілмек. Құрайғай бақырған, құлаққа әлмеген, өлімсіз шапылған кісіге сәлмеген. Нұрдәулет Марат Қарқаралы ауданының Қарағаш ауылынан келген 7-ші сынып оқушысы. Бұл байқауда 2-ші орын алды. Ұстазы Жұмағазина Маралдың тәрбиесімен Нұрдәулет Абайдың 300-ден астам өлең поэмасын 8 қара сөзі мен Шәкәрімнің 12 өлеңін жаттаған. Қазылардың сұраған сұрақтарына орай ақынның өлеңдерінің үзінділерін жатқа айтып берді. 6-шы сынып оқыған кезде бас жүлдені Қарқаралыдан бас жүлдені алып, осы Қарағандыдан 2-ші орын алғам. Қарқаралының 190 жылдығындағы жарысқа мүшайрадан бас жүлдені алдым. Абай оқуларында аудан қалалардан іріктеліп келген үздік деген балалар өнер көрсетуде. Жылдағы дәстүр бойынша 3 номинация белгіленген. Онда Абайдың шығармаларын жатқа оқу, әндерін айту және автор өзінің төл туындыларын орындайды. Қазылардың пікірінше, Абай жаһандану кезінде батыстың жат үрдісіне қарсы қоятын ұлттық иммунитеті, қазақтың барометрі. Абайдың жатқа оқу өлеңінің конкурсынан 19 бала келіп отыр. Әр қайсысы 100-ден астам өлең жаттаған, жаттап қана қоймай, сол өлеңнің табиғатын түсін, табиғатына кіру деген де мәселе бар. Екінші, Абай Шәкәрім әндеріне қатысты біз 20-дан астам бала қатысып отыр. Қазылар алқасындағы 9 адам қаламыздағы ақын, актер, филолог, ғалымдардан құралған. Осы сайыста әр номинация бойынша 3 оқушыдан жалпы 9 бала республикалық байқауға қатыспақ. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда қылмыскерлерді қолға түсіруде атсалысқан полицейлер марапатталды. Жергілікті полиция қызметі жол полиция полкының 3 қызметкерін облыстық ішкі істер басқармасының басшылары құттықтады. Келесі бейне сюжетте толығырақ. Салтанатты рәсімде полицейлерді ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев құттықтады. Ол өз істерін кәсіби түрде атқарған жол тәртібін қадағалаушы Архат Сәдуақасов, Талғат Ілиясов және Игілік Алтынбековтарды қол сағатпен марапаттады. Онда полицейлер 39 жастағы әйел адамның сөмкесін алып қашып бара жатқан қарақшыны құрықтаған. Жаңағы жәбірленушіні бортқа салып, отрабатывать етіп келе жатқанбыз. Күдікті адамды көріп, соны уақытында ұстадық. Жәбірленуші сол жерде таныды жаңағы күдіктіні. Тәртіп сақшылары хабар жеткен бетте 25 жастағы ұрының жедел ізіне түсіп, 15 минутта ұстаған. Қарақшы ұсталған кезде сыртқы киімін ауыстырып алыпты. Тергеушілер оның бұған дейін де қылмыс жасап, мектеп оқушысын зорлаған күдікті болуы мүмкін деп топшылауда. Ұры ұсталғанда жапа шегуші әйел адам 102 нөміріне хабарласып, рахмет айтқан. С момента поступления вызова хабар түскен кезде орталық саябақтан шыққан күдіктіні 5 минутын ішінде әріптестеріміз тауып алған. Оны қолға түсіргенше 10 минуттай уақыт кеткен. Әрине, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету әрбір полицейдің міндеті деп ойлаймын.
тәртіп сақшыларының пікірінше, мұндай марапаттар полицейлерді алдағы уақытта да өз ісіне берілген кәсіби маман ретінде қалыптасуға қырағылық пен шеберлікке ықпал жасайды. Халықтың шынайы сеніміне ие болу үлкен жетістік дейді басқарма басшылары. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында, Қарағанды тарихында алғаш рет 23 мамыр күні Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында Ресейдің атақты эстрада әншісі Стас Михайлов өнер көрсетеді. Стас Михайлов Ресей Федерациясының еңбек сіңірген әртісі. Қарағандылық көрермендер таңғаларлық «Только хиты» шоу бағдарламасын тамашалай алады. Маңызды ақпарат, көрермендердің өтініші бойынша сахнаға қарсы жақтың орындықтары алынып, би алаңына ауыстырылды. Билеттерді бокс орталығынан және орталық әмбебап дүкенінен сатып алуға болады. Апта соңына келіп түскен ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз ойдағыдай өтсін. Аман, сау болыңыздар.